Хабар 24 арнасында ауа райы болжамы. Алдағы метео құбылыстарымен мен Әсем Омар таныстырамын. Бүгінгі хабарымызда Жапон халқының өсімдіктердің гүлдеуін тамашалайтын ханами дәстүрімен таныстыруды жалғастырамыз. Сондай-ақ көктемгі гүлдің қалай ұлттық идея нышанына айналғанын біле аласыздар. Ал әзірге еліміздегі метео жағдайға дәлірек айтқанда циклондарға оралайық. Сейсенбі күні Қазақстан аумағында циклонның ықпалы басым. Солтүстікте сынап бағанының көрсеткіштері төмендей бастайды. Атлантикалық антициклонның әсерінен аспанды біртіндеп бұлтырлайды. Жапалақтап жауған қарды сағынған болсаңыз, ол да көп күттірмейді. Қар жауып, жел күшейеді, сонымен қатар ауа температурасы жоғарылай бастайды. Көкшетауда ақылпа түседі, күндіз 0 градус шамасында. Қостанайда күн көзін бұлттымшалайды, күндіз минус 3. Петропавлдағы күн райы да осыған ұқсас. Енді ел батысына зер салайық. Мұнда азиялық антициклонның ықпалынан күн ашық әрі бұлтсыз. Жайма шуақ ауа райы орнығады. Ал температуралық режим наурыз айының ортасындағы климаттық межеден 4 градусқа дейін жылы. Тек Каспий жағалауында ғана екпінді жел тұрады. Басыңыздағы қалпағыңызды жел ұшырып әкетпесін, абай болыңыз. Өйткені оның жылдамдығы секундына 17 метрге дейін жетеді. Есесіне бұл күні желкенді қайықпен серуендеуге болады. Ақтауда 10 градус жылы. Республика оңтүстігінде суық циклонның ықпалы басым. Физика заңдылықтары бойынша бұлттардың түзілуіне қолайлы жағдай туады. Сол себепті кей жерлерде жауын-шашын болады. Әзірге күн ісі қоймайды, өйткені орташа ауа температурасы климаттық нормадан 5 градусқа дейін төмен. Бұның тек Қызылордаға ғана қатысы жоқ. Мұнда күндіз плюс 6, күн ашық әрі құрғақ. Шымкентте қар жауы мүмкін, түнде минус 4, күндіз плюс 6. Таразда жауын-шашынды, күндіз плюс 4. Талдықорғанда да ауылпа түседі. Тәуліктік температура минус 8 бен плюс 1 градустың аралығында. Мұндай климаттық жағдай Жетісу жерінде Пржевальский жылқыларына қолайлы болмақ. Сөз орайы келгенде айта кетейік, Шымкенттегі зообақ осы жылқылардың бір үйірін еркіндікке жіберді. Енді зообақта туып өскен жануарлар Алтын Емел ұлттық паркінің аумағын мекендейтін болады. Ал мемлекет шығысында атмосфералық қысымның жоғарылауына байланысты көктемгі күн нұрын төгіп тұр. Күн ашық, құрғақ әрі ауа температурасы да климаттық межеге сай. Тек солтүстік батыс аудандарда ғана фронталдық жүйелердің әсерінен аспанды қалың бұлт торлап қар жауады. Өскеменде жайма шуақ болғанымен сынап бағаны минус 5 градустан аспайды. Семейде ауа райы бір қалыпты минус 4, ал Павлодарда қар жауады. Сол себепті мұнда минус 4 болғанымен жағдай сәл өзгешелеу. Орталық Қазақстанда суық атмосфералық фронт басып өтеді. Аспан көгін бұлт құрсап, ауа температурасы төмендейді. Жезқазғанда жауын шашынсыз минус 3 градус шамасында. Қарағандыда қар жауы мүмкін, күндіз минус 6 градус суық. Айтпақшы, бұл күндері қазынетте зеңгі баба тұқымы туралы бейнероликті көрушілер қатары артып келеді. Видеодан сиырлардың бірінен соң бірі індеріне кірген дала тышқандары сияқты омбы қарға бет алып бара жатқан көруге болады. Осылайша жануарлар қар басқан қораға кіріп бара жатқан болуы мүмкін деген болжам бар. Алматыда қардың қалыңдығы жөнінен өзгелерінен қалыспауға бекінген сыңайлы. Мұнда аздап қар жауады. Солтүстіктен соққан желдің жылдамдығы секундына 6 метрге жетеді. Ауа температурасы түнде минус 4, күндіз 2 градус нөлден жоғары. Атмосфералық қысым жоғарылай бастайды. Ал елордада керісінше қар жаумайды. Оңтүстік батыстан және оңтүстіктен секундына 8 метр жылдамдықпен жел соғады. Сынап бағаны түнде минус 15, күндіз 6 градус суықты көрсетеді. Атмосфералық қысым біртіндеп төмендейді. Бір айта кетерлігі, жыл мезгілі ұлттық идеяның негізіне айналуы да мүмкін. Күн шығыс елінің шежірелерінде осындай аңыз бар. Оған сәйкес Жапония аралдарына аспаннан түскен Миниги ханзадаға тау құдайының екі қызы ұсынылыпты. Оның таңдауы есімі гүлденген деген мағынаны беретін кіші қызына түсіпті де, биік қыз есімді үлкенін ұсқынсыз деп әкесіне қайтарыпты. Сол кезде ашуланған әке Минигидің үлкен қызын таңдағанда ұрпақтарының тау мен тас сияқты мәңгі өмір сүретінін айтыпты. Бірақ ханзаданың көңіл қалауы басқаша болды. Осыған байланысты тау құдайы Жапон халқының өмірі керемет, бірақ көктемгі гүлдей қысқа болады деп ұйғарыпты. Ой салатын ғибратты әңгімемен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Бұл хабар 24 арнасының метеорологиялық қызметі. Күн райы шырайлы болсын.